Европа-Азия халықаралық келісім маршының бірінші кезеңіне қатысушылары Атырауға келді. Түрлі ұлт өкілдерінен жиналған саяхатшыларды атыраулықтар құшақ жая қарсы алды. Олар 1 шілдеден бастап Қазақстандағы сапарын елордадан бастаған еді. 30-ға жуық адамнан тұратын керуен еліміздің көптеген қаласында болып Қырғызстанға да барған. Бұл іс-шара биыл 16 рет өз жалғасын тауып отыр. Ал Атырау осы саяхаттың Қазақстандағы соңғы нүктесі. Ендігі бағыт солтүстік Кавказға қарай бет алу. Олардың құрамында Қазақстан, Қырғызстан, Өзбекстан мен Башқұртстан елдерінің өкілдері бар. Бұл халықаралық шерудің бірінші кезеңі, ал екінші кезеңі Еуропа-Азия елдерінің 18-ші мемлекетін қамтитын болады. Біздің мақсатымыз бүкіл әлемдегі адамдар дінге ұлтқа бөлінбей бейбітшілік және тыныш заманда өмір сүрсін дейміз. Өзім негізі осы ұрпағымыздың балаларымыздың заманы тыныш болсын деп бейбітшілік өмірде сүрсін деп осы маршқа бірден келістім. Біз 1 шілдеде Нұр-Сұлтан қаласынан бастадық маршты, ары қарай Қарағанды, Алматы, Бішкек, Тараз, Шымкент, Түркістан, Қызылорда, Ақтөбе. Осы сапарымыз 11-ші қала Атырау қаласынан аяқталды. Енді Ресей мемлекетіне жол шығамыз.